Жұмысқа тұрайын, әйтпесе кешігермін. Асия, тұр. Асия. Не болды соншама? Тұрдым. Тұрдың ба? Болды, онда тезірек шайымызды ішіп алайық, жұмысқа кешігеміз. Жарайды. Қызымыз тұрған ба, жоқ па? Тұрғаны нес? Түскі 2-де тұрады ғой ол қыз. Иә, жарайды, жүр кеттік тезірек. Так, тамақ дайын болып қалды. Енді шырын құйып берейін. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Таңғы астарыңыз дайын. Мінекей сусындарыңыз. Ас болсын. Рахмет. Болды, кетші бар бұл жерден. Жақсы. Кішкене ақырын сөйлемейсің бе? Әйтпесе жұмыстан шығып кетуі мүмкін ғой. Маған бәрібір, жанасын алып аламыз. Жарайды, тезірек іш тамағынды. Тезірек болсаншы енді. Келе жатырмын ғой, не болды соншама? Сәлеметсіз бе? Есікті ашыншы тезірек. Қазір. Мінекей аштым. Бағына ашатындай болдың ғой. Сау болыңыздар. Таң болып қалған сияқты, тезірек тұрайын. Әйтпесе шаруаларыма кешігіп қалармын. Енді өзімнің личный ваннамда жуына берейін. Енді душқа түсіп алайын. Болды, жуындым. Енді маскамды тезірек шешейінші. Так, бүгін менде сағат 12-де тырнақ болады. Ал содан соң шоппингке барамын. Ондеше тезірек киініп алайын. Бүгінге осы көйлекті киейін. Маған жарасады. Маған барлығы жарасады екен ғой. Жарайды, тамағымды ішіп алайын. Так, Ақнұр ханым қазір оянып қалатын шығар. Тамағын тезірек берейін. Әйтпесе ұрыс шығарады. Сәлеметсің бе? Кім ұрыс шығарады, мен ба? Жұмысында атқар түсінім ба сен қыз? Егер мен қаласам, осы жерде жұмыс жасамайсың. Кешіріңіз, қайталанбайды. Мінекей тамағыңыз, отырыңыз. Наума тамағым. Сізге ұнайды ма? Әлі дәмін татпасам қалай ұнайды? Кешіріңіз, татып көріңіз дәмін, сізге ұнайды. Бұл ет ба? Сен мен кім деп санайсың? Мен ет жемеймін. Ет жемейсіз, бірақ та бұны маған ешкім айтқан жоқ қой. Мен жұмысқа кеше ғана орналдым. Ешкім айтқан жоқ па? Өзің білмейсің ба ет жемейді екенімді? Так, 2 минут өткен соң басқа тамақ дайындап бер. Әйтпесе жұмыстан шығасын, түсінікті ма? Енді не істеймін? Осы байларда бір ет жемеймін деген нес? Қуама өздері? Жарайды, естіп қоймасын енді. Енді осы тамақ ұнайтын шығар? Білмеймін. Ұнамаса енді не істеймін? Жарайды, әлі жеп көрген жоқ.
кән тамағым істедің ба? Бұл не тағы? Бұл тамақ сізге ұнайды деген ойдамын. Дәмін татып көріңіз. Бұл не, балма? Мә, әбден өлгім кеп жүр, я? Менде балға аллергия бар, түсінікті ма? Кішкене тамақ істердің алдында менен сұрамайсың ба? Бұл не тағы? Енді мен не жеймін? Қазір 12-де тырнағым бар. Енді тамақ ішпей барайын ба ол жерге? Болды, жұмыстан шығасын, түсінікті ма? Не, жоқ, кешіріңіз, мен сізге басқасын істеп берейін. Мен жұмыстан шығуым керек жоқ. Мен басқасын істеймін, өтініш, тағы да бір рет шанс беріңізші. Ой, жарайды, қала бер. Деп айтатынын қаладым ба сен қыз? Болды, киімдерін жина. Шығасын дедім ба? Шығасын. Болды, ештеңе айтпай қой. Мынауынды әкел. Сосын ана ыдыстарды жу. Содан кейін бірақ қайтасын, түсінікті ма? Жоқ, өтініш. Ақнұр ханым, өтінемін. Өтінбей қой. Мен бәрін айттым. Мә, мен енді не істеймін? Осы үйге бекер келдім ше? Байлармен жұмыс жасағым келмейді. Менің енді ақшам жоқ, қайда барамын? Ата-анам басқа қалада тұрады. Оларға қалай жетемін? Жарайды, бір нәрсе ойлап табармын. О, дайын тұрсың ғой. Бала, бергел. Сәлеметсіз бе, не болып қалды? Бұны апарып таста, түсінікті ма? Қай жаққа? Қай жаққа дегеннес? Сыртқа шығар бұны. Біз неге келмесін бұдан бұлай. Түсінікті. Жүріңіз ханым. Мә, осы қызда бір нервма тиіп бітті ғой. Қуама, кішкене менен сұрамай ма? Мен не қалайтынымды дегендей. Бұл кім тағы звондап жатқан? Анам звондап жатыр ғой, не болып қалған? Алло? Не? Шын ба? Мен қазір келемін. Достар, сонымен біздің Бай отбасы сериалының бірінші бөлімі біткен болатын. Егер сізге ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, подписаться етуге ұмытпаңыздар. Ал достар, келесі бөлімде не болады екен? Комментарийға жазып кетіңіздер. Енді назарларыңызға үлкен рахмет. Сізге ұнады деген ойдамын. Енді қош сау болыңыздар. Сүйемін.